Елдің тұрмыс деңгейін салынып жатқан құрылысынан аңғаруға болады деген сөз бар. Сол айтқандай, жол бойындағы сервистік қызмет көрсететін кешендердің келбеті еліміздің әл-ауқатын аңғартады. 2015 жылдан бастап туризм саласына өткен жол бойында қызметтік кешендер көркі бірегейлендірілмек, яғни Европалық стандартқа сай кепке келтіріледі. Бүгінде Жамбыл облысы бойымен өтетін республикалық маңызды күре жолдар 1152 километрді құрайды. Енді сол жол бойындағы сервистік кешендердің қызмет сапасын арттыруды туризм басқармасы мықтап қолға алып отыр. Бүгін өткен жауапты мамандардың жиында жол бойындағы жүгенсіз салынған сервистік кешендерді санаттарға бөлді. Және сол бойынша кәсіпкерлерге стандарт талаптарына сай күрделі жөндеуден өткізуді тапсырды. Объекты категория должны составляться. Асанаты бойынша жанармай бекеті, техникалық жөндеу орталығы, автомобиль жуатын мекен, автотұрақ, медбөлме, дәретхана және ойын сауық аумағы болуы керек. В санаты бойынша ойын сауық орталығынан басқалары болуы міндетті. С санаты бойынша автотұрақ, ас ішетін орын, дәретхана, алды санатында жанармай бекеті, дәретхана, сауда нүктесі болуы тиіс. Биылғы тексеріс бойынша 61 сервистік кешеннің 23-ші ұлттық талаптарға сай салынған екен. Алайда талап орында отырған кәсіпкерлерде де келелі мәселелер бар. Жиында жеке кәсіпкер жанын жегідей жеген жайтты айтты. Жолды сыпыр-сыпыр дейді ғой. Сосын мен былтыр айтқан, пожалуйста, біздің алдымызға, біз өзіміз сыпыртамыз. Енді биыл ана күні тағы да газон еттірттім мен. Көрейін дегенде енді былтыр шықты. Газонымыз әдемі шығып, тағы да су суғарып атырмыз. Ол жерге енді бір адамды қою керек. Көліктер сыпырып өтіпті, мен байқамай қалдым. Шетіндегі жаңағы тастардың бәрін прям нагло үстіне тастап кеткен. Дамыған елдің даңғыл жолындағы дайын сервистік кешендер биылғы жылдың соңына дейін европалық стандартқа көшуге тиіс. Мұны жиын барысында туризм басқармасының басшысы қадап айтты. Себебі туризм дамуы даладағы қызметтен басталады екен. Гүлнар Ділдәханқызы, Әділбек Самаликов, Jet News.